Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін өте жұмсақ бәліштер дайындаймыз. Керекті заттар. Жылы сүтімізге апара дайындаймыз. Жылы сүтімізге 1 қасық қант, ашытқы, 4 қасық ұн саламыз. Жақсылап араластырып, 15-20 минутқа қойып қоямыз. Міне киіңіздер, апарамыз дайын. Енді қалған заттарымызды саламыз. Қантымызды, тұзымызды, ванилин қостым, жұмыртқамызды жақсылап араластырамыз. Енді сары майымызды қосамыз. Ұнымызды саламыз. Ұндарыңызды бірден салып жібермеңіздер. Өйткені әр адамның ұны әртүрлі болады. Ұндарыңыз әртүрлі болады. Сондықтан бөліп салыңыздар. Екінші кезде, екінші рет ұнымызды саламыз. Мен видео снимать етіп отырмын ғой, Имран, не мешает? Енді қолмен илейміз. Мінекейіңіз, ұнымыз дайын. Енді көтерілуге 1 сағат, 1,5 сағатқа қойып қоямыз жылы жерге. Мінекейіңіздер, ұнымыз көтерілді. Енді бәліштерімізді дайындаймыз. Бөліп аламыз бәрін. Менің бәліштерім шамамен 75 граммнан 76 граммнан болады екен. Сондай мөлшерде өлшемімді бәліштерімді дайындауға кірісіп кеттім. Мінекейіңіздер, осылай домалақтап аламыз. Сосын жаямыз. Ерекше формада болады бүгінгі бәліштеріміз. Мінекейіңіз, жайдық. Енді екі жақ шетін қайырамыз. Мінекейіңіздер, осылай бір жақ шетін қайырамыз, аударамыз, вареный сгущенкамды салам, шет-шетін басып жабамын, сосын ораймын. Олардың ішінде бар ма бұл? Ораймыз, мінекейіңіз, бәлішіміз дайын. Осындай формада болады. Ерекше. Мінекейіңіздер, келесісін көрсетіп жіберейін. Оңай, ешқандай қиындығы жоқ. Істеп көріңіздер. Екі шетін қайырдым, аударамын, варенкамды саламын, шеттерін басып жабамын. Екі шетін қосып, мінекейіңіз, бәліштеріміз дайын. Көтерілді. Қайдан үйреніп алғансың, өтірік айтам деген? Көтерілді. Енді жұмыртқаның сарысы мен сүтті араластырып жағамыз. Міне, бәліштеріміз дайын. Имран! Өте жұмсақ. Маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Өте дәмді. Қаласаңыздар бетіне сахарны пудра сепсеңіздер болады. Бәрін сыймайсың ғой? Дайындап көріңіздер. Өте дәмді шығады. Мінекейіңіздер, жұп-жұмсақ. Келесі кездескенше достар. Сау болыңыздар.